ертеде бір баймен оның бәйбішесі болыпты. Бірде ол екеуі жеңіл ақша табудың амалын іздеп тауыпты. Бәйбішенің бойына аяқ астынан ерекше бір қасиет бітіп, Аллаға дуа оқитын болды. Бос асқабақтың ішіне ернін күбірлете, дуасын сыбырла, қақпағын қымтар жабатта, бақыт шөлмегі дайым болды дейді. Содан бай ол шөлмектерді алып, алдап-бұлдап сатады екен. Бақыт сатып алам десең, бір шөлмегі 1000 теңге тұрады. Қақпағын аша салсаң, бағың жанды дей бер дейді екен. Басқа елге бар, қаш елге? Басты қатырма, кет. Амансың ба, алдар көзі? Бүгін сәтің түсіп, айың оңынан туды. Мен саған бақыт әкеліп отырмын. Бай әке, төрлет, шай ішіңіз. Әй, шайын керек жоқ. Сен оданда менен мұна бір асқабақ құтыны сатып ал. Бер қара, мұна қақпағын ашасың да, бірден бақытқа кенелесің. Әй, мұнаның ішінде дым жоқ қой. Аяң қауай, сен немені бақытты қолыңмен ұстап көретін нәрсе деп пең? Ақымақ, жоқ қарам, бақыт шөлмектің ішінде болған еді. Сен қақпақты ашқан сәтті бақыт ішінен ұшып шықты да, енді міне сенің үйіңді өшіп. Сондықтан маған 1000 теңге төле. Мен ары қарай кете берейін. Менің ондай ақшам жоқ па екі? Менің бір сиқырлы тоқпағым бар. Әжемнен қалған мұра. Ау, оның қандай қасиеті бар? Онымен бі? Кез келген әйелдің арқасына бір соқсаң, бірден шасара қалады. Ал еркек адамдысың, сол сәтті ақылы толса түседі. Ал әжең қазір қайда? Ол тұрмысқа шығып кеткен. Күйеуінің ауылына көшіп кетіп, тоқпағын маған қалдырған деді. Әжемнің қазір жәп жас боп кеткені сонша, оған енді тоқпақтың ешқандай керегі де жоқ. Әй, жарайды, мен әкелген бақыттың құнын төлей алмайсың. Оның орнына мына тоқпағыңды алайын. Қазір кемпірімді жасартып жіберейін. Әй, ойбай, есі ас, не істеп жатырсың ғой? Әй, тәйт кемпір, бұл жай тоқпақ емес, жасартқыш тоқпақ. Бір рет соқсам, бір жылға жасарасың. Екі рет соқсам, тіпті одан да жас боласың. Рас пе? Ондай болса, қаттыра құр, шыдай тұрайын. Ойбай, 20 рет тұрдың ғой, жететін шығар. Әй, кемпірім, бұл тоқпақ саған әсер етпейді екен. Олай болса, енді саған берер әсерін көрейік. Әй, жоқ, алдар көзі маған еркек адамдар оған жасармайды, ақылы арта түсет демеді. Бұл тоқпақты берген алдар көзі ме? Анау, сиқырлы бақыт шөлмегінің орнына мұна тоқпақты берді. Тоқпақты алдар берсе, онда саған әсерін айнытпай берер. Әй, тоқта, қойсы, тексермей-ақ қояйықша. Тұратыр бәлем, қазір мұйыңа жақсылап тұрып кіреді. Әй, кәрі қақпас, мәсса. Ой, болды, әй, түсіндім. Жасартқыш тоқпақ. Әй, қолыңдар, әй. Әй, не істедің әй? Қараш, сиқырлы тоқпақты сындырып тастадың ғой. Әй, енді қайтып жасарамыз. Әй, көрш, әй, тоқпағың дым істемейді ғой.
Сындырып тастасаңдар, әріне істемейді. Әй, сынбай тұрғанда да істеген жоқ. Әй, байыке, айтпақшы, мен анау сиқырлы сөзді айтуды ұмытып кетіппін ғой. Қандай сөз? Сим салабим, абра кадабра, ахалай махалай. Сол сәтте баймен кемпірі алдар көсенің оларды алдап, айластың асырып кеткенін аңғарыпты. Туға келіксен, құтыңнан айырласын деген мақалды ештеріне түсіріп, олар іс болды, енді не пайда деген екен.